Португалияда аптап ыстық салдарынан орман өртеніп 57 адам қаза тапты. Олардың көбісі отқа оранған жолда көлігінде қамалып, тілсіз жаудың құрсауында қалып қойған. Елдің ішкі істер бойынша мемлекеттік хатшысы Жорж Гоместің мәлімдеуінше 16 адам Педроган Гранди аймағындағы күре жолда опат болды. Тағы үшеуі түтінге тұншығып өлген. Екі адам із-түзсіз жоғалып кетті. Бұдан бөлек 59 адам жарақат алған. Негізі Португалияда мұндай өрттер жиі болып тұрады. Алайда ормандағы тажал әсіресе тамыз айында жиілей түседі.